Енді балалар сәлеметсіздер ме? Келесі есебімізді бастайық. Тағы да бір меске дайындықтың есептері. Мынау енді бір оңай есеп. Бір теңдеу тұр. Электр кабелінің керілу күші осы теңдеу қанағаттандырады дейді. Асы 2 балдық есеп мынау. 2,5 осы теңдеудің шешімі екенін көрсетеді. Енді оп-оңай 2,5. бір сан осы теңдеудің шешімі екенін көрсету үшін соның орнына қоя саламыз, болды. Яғни 1 балл соның орнына қойған үшін ары қарай методиканы есептеген үшін. Шынымен де асына қарайық. Т-ның орнына 2,5-ды қойсақ не болады? 1 бөлінген 2,5-ның квадраты. Оны енді калькулятормен есептеңіздер. 1 бөлінген 2,5. 1,625 қой деймін да. 2,5-ның квадраты 2,5 көбейту 2,5. 1 бөлінген 6,25 десек. 0,16 шығар екен. Енді мына жақты есептегенде 0,11 плюс 0,02 көбейтілген 2,5 тең 0,11 плюс мұнан енді 2,5 шығады. Сөйтіп 0,05 сөзі 0,16 шығады. Екеуі де тең болды. Яғни теңдеудің орнына мұна теңдеуге үстері 2,5-ды қоя салдық, бітті. Теңдік орындалып тұр. Так, бысы міне тұрған диаграммада 1 бөлінген т квадрат және енді мынау көрдіңіз, анан жеке-жеке мынау графиктерді қиыстырып мына жағын бір функция деп алған, 1 бөлінген т квадрат. Сосын мына жағын бір функция екеуінің шешімін табу үшін т үлкеніне тең деген балалар өте маңызды, өйткені мына графикте бізде мына жағын сызып қажеті жоқ. Енді жай ғана мысалға y тең, допустим, y тең 1 бөлінген x квадрат болатын, соның графигі білесіздер, былай оңға солға. Бізде бұл жерде оң деп тұр. Оң деп только оң жағын ғана қарастырамыз. Салыңыз 1 бөлінген 2 асимптотасында теңдеулерін анықтаңыз дейді. Бірінші графиктердің эскизін сал дейді. 1 бөлінген т квадраттікі. Енді 1 бөлінген т квадрат мына жерде енді не жоқ. Давайте просто былай көрсек, т-ның орнына допустим 1-ді берсем, y-іміз 1 болады деген сияқты. Y дейді. Мынаны т деп алайық. Екеуі де 1-ден өтеді. Допустим, 1, мынаны 1 деп қойып, мында орнықтен өтеді. Ары қарай бүйтіп жақындата береміз ғой енді. Гипербола қояйық. Жақындай береді. И мынасына жазайық, y тең 1 бөлінген т квадрат. И мына ұрсамыз y тең 11, мына екеуін бір сызу үшін біз алдындағы есебімізде 2,5 деген шешімі ғой. 2, допустим, 2,5. Т тең 2,5 мен мына сызған кезде екеуі 2,5 мына нүктеде шешім болып тұр ғой бізде бағана. Естеріңізде болса, т 2,5 бізде шешім болған. Значит, шешім деген сөз мынау мен мынау сол нүктеде қиылысады деген сөз ғой. Мен соны міндетті түрде көрсетуім керек балалар. 2,5, 2,5. Енді т-ға 0-ді берсем, 0 жүзден 11-ден өтеді. 0 бүтін жүзден 11 екен көрсетіп қойыңыздар. Мына нүктеден мына нүктеден өтеді. Түзу. Ана нүктеден өтіп тұрса болды. Яғни екінші сүрінен қалыңдау болсын, ладно. Сонымен ана ол y тең 0,11 плюс 0,02. Екеуі қиылысып тұр, біз қиылыс нүктесін көрсеттік. 2,5-да қиылысады, т тең 2,5-да қиылысады. Болды, бұған 4 балл дейді, мен ойымша 4 балл деген бірінші мына бір гиперболаға 1 балл, мына түзуге 1 балл, екеуінің қиылысқанын алдыңғы а тобымен, а есебімен сәйкес келетінін көрсету үшін 1 балл. Осылай мындай нүктелерге көрсеткен үшін координата солармен 4 балл шығады. Енді ең соңғы сіздің эскизіңіз 1 бөлінген теңдеудің жалғызды бірі болатынын қалай көрсетеді? Енді мына есептен қалай көрсетеді? Теңдеудің жалғызы 1-ті бір бар, неге 2-ті бір болып кетпейді? Оны былай жазып салыңыз болады. Мынау y тең 1 бөлінген т квадрат, ол өздеріңіз көріп тұрсыздар балалар, постоянно кеміп келе жатыр. Кеммелі. Ал y тең 0,11 плюс 0,02 бұл өспелі. Кеммелі функциямен монотонды кеммелі деген жай. Монотонды өспелі функция екеуі бір-ақ нүктеде қиылысады. Өздеріңіз ойнап көріңіздер, біреулер кеміп келе жатыр, екінші өсіп келе жатыр, ол 2 рет қиылыса алмайды ғой.
Біреуі кеммелі, біреуі өспелі функция болғандықтан олар бірақ нүктеде қиылысады. Бір балдық есеп, осы сөзді жазсаңдар жетіп жатыр. Яғни біреуі өспелі функция, үздіксіз, өспелі кеммелі, монотонды кеммелі, мынау монотонды өспелі. Сондықтан олар бірақ нүктеде қиылыса алады деп жазсаңыздар, ол есептің